Kokus poligonuna aynaldık degen Kızılorda mağındağı Amangeldi aulunun turgundarı bugün bas kötürdü. Aytuularınşa tau bolup ülgen kokustan körünbey bir jatkan auldarı künnen künge jerge kömülüp barat. Jelmen uşup keletin kaldıktardan munday jerde turuudu koyup demaluudun özü mümkün emes deyt. Jergilikti bilik tez arada kanday da bir şara koldanbasa bükül aul juqpalı auruga şaldıgama degen turgundar dabıl kagıp otur. Sanitarlık ekologiyalık talaptarga sekes kaldıktar sakta olanı korşaluğa mindetti. Amangелди ауылында жағдай басқаша. Қоқысты салатын жер мүлдем оқшауланбаған. Бұл жер сұраушысы мен іздеушісі жоқтың күйін кешуде деп ашынады қарашы халық. Қоршаған ортаны қорғау үшін жасалып жатқан жұмыстардың жүйесіздігі осыдан ақ көрініп тұр дейді олар. Бізге ұшады, исі келеді жаман иістер. Немір балалардың несін тастайды, памперстерін, нелерін. Дұрыс емес қой, негізі шынтап келгенде. Айқайлап, айқайлап жексұрын болды мен алысшы, шынына келгенде. Соны қоршап, шара алсаңдар соны. Қызылорда облысында 2 күннің бірінде екпінді жел тұрады. Желмен бірге тұрмыстық қалдықтар көкке көтеріледі. Туған жерінің экологиясын алаңдаған жергілікті тұрғындар оларды жинап өртейді. Бірақ алаң қоршалмағандықтан күл қоқыс айналаны бәрібір ластай береді. Ауру болатындай жағдайға жеттік, шағымданудан шаршадық деп ашынады тұрғындар. Ол мәселе негізінде алдыңғы жазда да қозғалған болатын. Біздің көршілеріміз айтатын. Мына жақта қоқыс туралы біз әкімдікке айтуымыз керек деп. Бірақ қанша айтқанымен баяғы жартас бір жартас. Амангелділіктер баяғыша тұрмыстық қалдықтардың ортасында өмір сүріп жатыр. Сырдария ауданы өз аттас өзенді жағалай орналасқан. Демек, күл қоқыс дарияны да ластап жатыр деген сөз. Жергілікті билік мәселе жақында шешіледі дейді. 2015 жылға қаржысы бөлінді. Оның енді барлық жобалық сметалық құжаттары жері барлығы дайындалып, қазір дайын тұр. Енді жақында құрылысы басталады деген сенімдеміз. Бәрінен де қоқыстан келетін иіс жаман дейді экологтар. Қалдықтардың шіруінен пайда болатын газ адам үшін өте қауіпті екен. Гүлназ Бейсен, Бақытжан Бегімбай, Информбюро, 31-ші арна, Қызылорда.